Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сізден осындай жақсы болып көтерілетін рогаликке жасаймыз. Ең алдымен жылы сүтімізді алып, оған жұмсақ сармайды салып араластырамыз. Үстіне жұмыртқамызды салып, одан кейін дрожжімізді салып араластырамыз. Одан кейін барып қант пен тұзды саламыз. Міне осылай араластырып жібересіздер. Одан кейін оған електен өткізілген ұнымызды аз-аздан салып, жұмсақ қолға жабыспайтындай етіп қамыр илейміз. Міне осындай қамыр болады. Жұмсақ. Оны бетін пищевой пленкамен орап, тоңазытқышқа 2 сағатқа салып қойасыздар. Өзі әдемі болып көтеріліп шығады. Міне менің қамырым 2 сағат тоңазытқышта тұрды. Енді оны тағы да кішкене басып жібересіздер. Басып жіберіп, одан кейін оқтаумен әдемілеп жаямыз. Осылай жайып аласыздар. Және оны 3 бұрыштап осылай ұзыншақ етіп кесеміз. Міне осылай кесесіздер. Міне осылай кесіп аламыз. Енді оның әрқайсының ішіне мен қант себемін. Осылай қант себіп аламыз. Одан кейін кешмішімізді алып, мен жаңғақ екеуін қосамын. Осылай әдемі болып шығады. Дәмді болып шығады. Міне осылай дәл видеодағыдай етіп рогаликімізді жасап аламыз. Міне осылай. Қайтадан дәл солай қантымызды сеуіп, орехымызды сындырып аламыз да. Оны да саламыз арасына. Міне осылай айландырып жасап аламыз. Одан кейін бетін жауып, 20 минутта көтерілгенше қойып қоямыз. 180 градуста бетін қызарғанша пісіресіздер. Өте жұмсақ болып шығады осылай. Бетіне жұмыртқа жағып жіберсеңіздер де болады пісірер алдында. Ас болсын.